Петропавлда емхананы жарып жіберемін деп қорқытқан 58 жастағы қала тұрғыны қолға түсті. 102 телефонына бұл туралы ақпарат таңғы сағат 9-лар шамасында келіп түскен. Оқиға орнына бірден барлық қызметтер жетті. Олар емдеу мекемесінен 100-ден астам адамды қауіпсіз жерге көшірді. Мамандар күдіктіден граната тәркіледі. Тексеру барысында жарылғыш заттың тұтандырғышы болмаған, яғни бұл оның жарылу қаупі жоқ екендігін білдіреді. Күдікті қамауға алынды. Аталған факт Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 287-ші бабы 3-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексерудің бірыңғай тізіліміне енгізілді. Тергеу аясында қажетті сараптамалар тағайындалатын болады. Тергеуге оқиғаның себептерімен барлық мән-жайын анықтауға тура келеді. Себебі ұсталған адамның айтуынша осындай әрекетке баруына медицина мекемесінің қызмет көрсету сапасына деген наразылығынан туындаған. Ер адамның Ауған соғысы мен паралимпиадалық ойындарға қатысқан белгілі болды.